Әкелер одағы республикалық қоғамдық бірлестігі әкеге қарап ұлы сиратты форумын өткізді. Шымкент қаласында ұйымдастырылған 6-шы республикалық форумның мақсаты отбасы институтын нығайту және ер адамның отбасындағы рөлі мен жауапкершілігін арттыру болып табылады. Барлық қала мен облыстардан келген делегаттар бүгінгі бас қосуда әкелер институтын дамыту мәселесін бірлесіп талқылады. 21-ші ғасыр жағдайында жақсы әкеге қандай талаптар қойылады? Бүгінгі форум міне осы мәселелерді ашық талқылаумен маңызды. Әкенің ең құнды мұрасы жақсы тәрбие беру. Бұл үрдіс ұрпақтан ұрпаққа жалғасып атадан балаға көшеді. Отбасы құндылығы сақталған жерде бақытты жанұя үлкен әулет құралады. Бүгін әкелер форумы белсенді әкелердің басын қосып, алдыңғы буынның оңды тәрбиесін, ата-аналар қауымдастығының жұмысын жетілдірудегі өзекті сұрақтардың бетін ашты. Парасаттың өлшемі, әке тұрса, емен дейді ол еңседі, әкесіне қатып тұрған ұл ойбер, қадыр тұтап, қай кезеді елсені. Есті бала әкесіне ілесер, қиындыққа қарсы құрып күресер, анасына қарсы қалай қыз бала әкесіне қатып солай күресер. Алқалы жиынға Қазақстан Республикасы президенті жанындағы әйелдер істері және отбасылық демографиялық саясат жөніндегі ұлттық комиссияның мүшесі Ләззат Сүлеймен, парламент мәжілісінің депутаты Бақытбек Смағұл, ақпарат және қоғамдық даму вице-министрі Асқар Омаров, сондай-ақ Біріккен Ұлттар Ұйымының халықты қоныстану саласындағы қорының Қазақстандағы атқарушы өкілі Райымбек Сейсемәлиев қатысты. Қатысушылар ұлттық дәстүрімізге құрмет көрсете отырып, әке мен бала арасындағы қарым-қатынас туралы түрлі көзқарастар мен тұжырымдарды бір ортаға шоғырландыру, әкелердің рөлін айшықтау мақсатында өз ойларын ортаға салды. Елімізде дәстүрлі түрде өткізілетін әкелер форумы қоғамдағы ер азаматтардың ойындағы міндеттерін айтудан жалықпақ емес. Шымкент қаласы әкімінің бірінші орынбасары Шыңғыс Мұханда сөз сөйлеп, үш ұлдың әкесі ретінде отбасыдағы рөлді атап өтті. Сонымен бүгінгі әкелердің ең маңызды миссиясы қандай? Әкімдіктің өкіліміз үш баланың әкесі сияқты сөйлеген деп отыр. Себебі әкелер форумы шындары алғаш көрсе бастаған кезде мен тіксініп қарғанмын, әкелер форумы деген не деп. Ал шынында да уақыт өте келе әкелер форумының өміршеңдігі дәлелденді. Әкелердің қазіргі трансформацияланып жатқан қоғамдағы рөлі мен міндеттері қалайша өзгеріп жатыр, әкелер қандай талаптарға сай болу керек деген біраз сұрақтар шынында да қоғамның қалтасында түсіп қалған болатын. Әкелердің мақсаты жалпы өзінің әйелдерді бақытты ету деп білемін. Себебі әкелер әйелді бақытты ете білсе, балалар да бақытты болады. Әкелер әйелдерді бақытты ете білсе, отбасы да бақытты болады. Әкелер әйелдерді бақытты ете білсе, жалпы әлем бақытты болады. Сондықтан бұл форумның мен өзімнің ойымдағы мақсат миссиясы әйелдерді бақытты ету. Аталмыш форумда бас қосқан әкелер көкейінде жүрген сұрақтарға жауап алып алған әсерлерімен бөлісті. Салтанат Рүстембек, Нұрхан Ажарлықап, Айғақ телеарнасының жаңалықтар қызметі.